Жалғастырамыз. Отандық археологтар орта ғасырлардағы өндіріс ошағының орнын тапты. Мұнда кірпіштердің түр-түрі жасалған. Өндіріс Ақмол облысындағы Бытығай кесенесі маңында орналасқан. Қазба жұмыстары кезінде қыш құмырадағы белгісіз сұйықтықта табылды. Мұндай жәдігер Қазақ даласында бұрын-соңды табылған емес. Археологтар сұйықтық шамамен 7 ғасыр сақталған деп отыр. Шағын өндіріс ошағының орны Қорғалжың ауылынан 2,5 шақырымдай аумақтан табылды. Археологтар мұнда кірпіштің бірнеше түрі шығарылған деп отыр. Барлығы белгілі бір өлшеммен жасалған. Бұл сол кездің өзінде стандарт болған білдіреді дейді мамандар. Нысанға кіретін баспалдақтар, пештер, бояу жасайтын науа мен дер мен тастар да бар. Ганш деген тастар болды, мына кварцовый тастар немесе. Соларды осы үлкен диірмен тастың үстінде арнайы айландырып, осыны үгітетін болған. Ой өрнектерге қарағанда, бұл Алтын Орда кезеңі, және Қазақ хандығы кезеңі соған сәйкес келіп отыр. Археологтар үгітілген тасты балқытып, майлап, глазур жасаған деп болжап отыр. Онымен кірпіштің бетін бояған. Қазба жұмыстары кезінде қалдықтардың маңынан адам сүйегі де табылды. Адам сүйегі өндіріс ошағының сыртында жерленген, яғни қабырғаның сыртында жатыр. Мамандар шамамен 400-500 жыл бұрын жерленген деп болжам жасап отыр. Енді отандық ғалымдар шетелдік мамандармен бірге бұл сүйектің жасын, жынысын нақты анықтайтын болады. Дала жұмыстары кезінде табылған құнды жәдігердің бірі қыш құмырада сақталған сұйықтық. Ыдыстың беті кірпішпен жабылған қою қара сұйықтық буланбаған, ешқашан қатпаған. Мамандар ол жер астында шамамен 700 жыл сақталған деп отыр. Қазақстанда бірінші табылып отырған дүние, жаратылыстану ғылымдарының әдістерімен химикалық анализ жасаймыз, соның бәрін анализ жасап, ол не үшін қолданды, ритуалдық жағында неде қолданды ма, немесе өндірісті қолданды ма, соның бәрін біз егжей-тегжейін зерттеп, жақсы бір жаңалық әдістеміз. Осы маңда өндіріс ошақтары көп болуы мүмкін. Археологтар бұл орта ғасырларда Сарыарқа даласында дамыған шаһар болғандығының айғағы деп отыр. Оның үстіне аймақта Түркістан, Бұқара, Самарқандқа апаратын керуен жолы болған деседі. Сондықтан дала жұмыстары жалғасып, өңір тереңінен зерттелетін болады. Дарын Сағитов, Бақтияр Омаров, Қазақстан ұлттық арнасы.